Шымкенттің республикалық маңыздағы дербес қала мәртебесіне ие болғанына 5 жыл толды. Қала күні мерекесіне тарту ретінде тұрғындарға 6 бірдей жаңа нысан пайдалануға берілді. Оның ішінде білім беру, спорт нысандары мен демалыс орындары және оқушылар сарайы бар. Оқушылар шығармашылығын дамыту орталығында 2000 бала білім жолындағы ізденісін жетілдіріп, спортпен шұғылданады, өнер үйреніп, қолөнер бұйымдарын жасауға машықтанады. 7 бағыт бойынша 30-дан астам үйірме жұмыс істейді. Гимнастикасы бар, вокал дейді, драма. Одан бөлек жаңа балалардың жас модельерлерді ана суретке түсіріп жатыр, қандай керемет. Әр балаға қандай бағытта дамығысы келсе, міне есік ашық. Өте қуаныштымыз. Қала күні мерекесінде мұнан бөлек ауыр атлетикадан спорт кешені ашылды. Мұнда кәсіби жаттықтырушылар зілдемір көтеру, пауэрлифтинг және қол күресінен олимпиада резервтерін дайындайды. Ал Абай саябағындағы скейт парк экстремалды спортқа арналған алғашқы алаңша болып отыр. Сондай-ақ мерекеде ашылған суретшілерге арналған арт студия мен балалар өнер мектебі де тұрғындарға үлкен тарту болды. Осындай кешенді жұмыстардың нәтижесінде балаларға қосымша білім беру көрсеткіші 82%-ға жетті. Қала өзіне мақсат қойып отыр, осы 25-26 жылға дейін 5 өнер мектебін салу. Одан қоса мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес әрбір ауданда бізде осындай бір оқушылар сарайы болады деп қазір өзіміздің алдымызға жоспар қойып отырмыз. Мегаполис атанған 5 жылдың ішінде шаһардың экономикалық әлеуеті де қарыштап өсті. 3,7 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй салынды. Қала қазынасы 4 есеге көбейді. Осының барлығы қаланың әлеуеті мен шырайын күн санап арттырып келеді. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.